Мектепте бір қызығын айтайын, бала құшақ қой енді. Мындай бір общий тетрадь болатын да, осындай қалың. Мен ше былай мынаяғына геометрия жазады, мынаяғына алгебра жазады, мынаяғына химия жазады, мынаяғына биология жазады ғой. Сосын білмеймін, мен андай не қылатын ғой енді, мамам енді әке шешем енді мал болып тұрса да, енді үйлері болып тұрса да, әке шешем андай уайымдайтын ғой. Қыз бала көрдіңіз ба, уайымшыл ғой. Бұл әке шешем байғұс дәптер сатып ала бермесінші деп ше, экономдайтын ғой. Осындай қалың дәптер алатын. Мына химия жазсам, геометрия, алгебра, биология 4 пәнді бір дәптерге жазатын ғой. Енді бір-біріне ұқсас пәндер ғой. Соны тағы осындай общий тетрадь, мына қазақ тілін жазатын, мына әдебиеттен жазатын ғой. Енді әдебиеттен оқығанмен де арасына не жазады ғой, не деп айтады, бірдеңке жазады ғой, атын ұмытып қалдым. Сондай болатын ғой. Ой, сонымен бір күні мұғалім ұрысты. Әке шешеңді шақыр деді жиналысқа. Сонымен қыз бала бұндай бола ма деп ше. Ой, неге қыз бала бұндай болады деп. Сосын өзі біз сумка енді бар болды ғой, бірақ мен көбінесе пакет ұстайтын. Сол енді әке шешемді уайымдайтын. Қойшы, мен үшін киім алмай қойсаңшы деп. Сол бір кофтаны, аппақ кофта жыртық болса, соны тігіп, жамап, жасқап жүре беретін ғой.